Нөмірі 1030 теңсіздіктер жүйесін шешіңдер дейді. Енді кәдімгі сызықтық теңсіздік ары қарай шешуді жалғастырамыз. 20х кіші немесе тең 40-ына жақ өтсе минус 40 болып өтеді. Мына жерде 4 бөлінген 27 минус үлкен минус 9-дан 2 болады. Енді мына жерде х кіші немесе тең минус 40-ты бөлеміз 20-ға. Мына жерде х кіші болып ауысады. Үлкен кіші екен х-ке тиісті жақта ауысады деп айтқан едік. Егер минус болатын болса көбейту дейміз де 27-ден 4, 4-тен 27 болып ауысып барады. Енді бұл жерден ары қарай 40-ты 20-ға бөлсек 2 болады. Сонда х кіші немесе тең минус 2, х кіші мына жер плюс болып кетеді де. Мынау қысқарса 3, мына жерде 2-ден 3 болады. 2-ден 3 болмаса 1.5 десек болады. Енді мына жерде сан өсін сызамыз, мына жерде х болады. Кіші немесе тең минус 2-ден. Мына жерде минус 2 бар, ал мына жерде 1.5. 1.5 дегеніміз мынау 2-ден 3, иә? Мынаны тең 1.5 деп жазып қойсам да болады. Кіші немесе тең минус шексіздіктен 2-ге дейінгі барлық сандар, минус шексіздіктен 1.5-ке дейінгі барлық сандар. Екеуінің қиылысқан жері жауап болады минус шексіздіктен минус 2-ге дейін 2-ні қоса алғандағы сан аралығы болады. Енді мына жерде минус 10, х кіші минус болады 3-тен 10 болады. 3-тен 10. Енді мына жақта минус 4.8, х кіші минус 1.6 болып өтеді. Екеуінде де теңсіздік белгісі ауысады. Өйткені х-ке тиісті жақта бізде минус болып тұр. 10-нан 3-ті 10-ға бөлетін болса бізде 3-тен 1, 3-тен 10-ды 10-ға бөлсе 3-тен 1 қалады. Ал х мына жерде мынаны болса бізде 3-тен 1 болады. Екеуінде бөлген кезде 3-тен 1. Сонда екеуінде қанағаттандыратын ол 3-тен 1-ден үлкен барлық сандар 3-тен 1-ден плюс шексіздікке дейін. Мына жерде х осы деп белгілейтін болсақ, екеуі де 3-тен 1 болып тұр. Осы 3-тен 1-ден плюс шексіздікке дейінгі барлық сандар болады. Енді мына жақта 5х үлкен минус 20 минус 10, ал мына жақта болады. Мен жерде х-ті ұмытып кеткенмін ғой, мынаның қасында х-і бар екен. Сонда бізде болады минус 33-тен 20х үлкен немесе минус 11-ден 5 болады. Сонда мына жерде 5х үлкен минус 30-дан болады. Мына жерде х кіші немесе тең, мына х-ке тиісті жақта минус болғандықтан ол бөлім кетеді де, минус пен минус плюс болып кетеді, бірден жазбай ақ қойсам да болады. 33 мына жерде 20 болады. Енді мына жерде х үлкен минус 6-дан болады. Мына жерде х кіші немесе тең 2-ден 3, 2-ден 3 дегеніміз демек ол 4-тен 3 болады. Кешірім сұраймын, 4-тен 3. 4-тен 3 дегеніміз, өйткені 20 мен 5 қысқарғанда 4 болады. 0.175 болады. Минус 6-дан үлкен. Мына жерге енді х өсін белгілеймін. Мына жерде минус 6 бар, ал мына жерде 0.175 бар. 0.175. Кіші 0.175-тен және үлкен минус 6-дан. Екеуінің қиылысқан жері бұл, мына жерде жауабын жазатын болса, минус 6-дан 0.175-ке дейінгі сан аралығы болады.